біз өзіміз ата бабалардан қалған біздің мирасымыз бар. Екінің бірі қазақ халқында бір-біріне қуат бере алатын мінекей. Екінің бірі бір-біріне қуат береді. Біз ешқандай біз дәрігерге де, дәріге де мына бір мына жалпы мынау деген медицина ол керек енді, ота жасау олар керек, бірақ біз осында күнде әр жерге аптекті қойып біз әрі мұқтаж болмайтын қалыппыз мінекей. Міне өз басым мен осы тәжірибені өттім мінекей. Қазір қанша жыл болды бір түйір дәрі ішіп көрген емеспін. Дәрі мен қасымдағылар да сондай. Міне дәрі ішіп мінекей осында біз неге біз бірінші халықтың бірінші міне үш пайдамыз. Ата заң нені қорғау керек енді? Ол міне үш пайдам. Бірінші мінекей денсаулық. Денсаулық ол бірінші ақыл саулықтан басталады. Ақыл саулық. Ақыл егер де дұрыс. Қазір ақыл ауру көп. Иә, ақыл сөз дұрыс болмағаннан кейін ол ақыл ауру. Сөзі дұрыс емес пе мінекей? Ақыл дұрысадан айтам, анандай коммент жазып андай ауру сөздерді айтпайды. Ата заңы жұмыс істейтін болса, біз жаңа жөн сияқты біз бір-бірімізді атпаймыз ондай. Ата заңы жұмыс істейтін болса, біз 90 оқиғалар қайталанбайды. Біз бір-бірімізді түсінеміз, өткен неге? Қалай өсіміз? Біз бір-бірімізді әруақ арқылы айтамыз. Ата заңы болса, билікке ұмтылғандар бір-бірін соттай ма? Мәселе сол, бөлінен бірін соттайды емес, сенің де түсінің төмен болып тұр да. Егер де ата заң болып, біз қазір мына ата жолымыз әруақтық осы Құдайдан қорқып біздің білінетін болса, әрбір адам Құдайдан хабаратын болса, біз мына хабарын беріп тұрайық соны. Ең сол хабарын алатын болса, сол орындалатын болса, сен оны бір-бірін соттамақсың, сол билігіңе қашатын болады көбісі мінекей. Биліктен бас тартатын болады тіптен. Өзің басың қорғап кетеді, тағдырын іздеп кетеді. Өзің бала шағасының амандығын ойлайды, тағдырын ойлайды. Кез келген адам билікке таласпайды. Билікке мінекей Құдайдың өзің ұсынған адамдарын қабылдайды. Ана отырған билеуші ма? Билеушінің өз қарамағына Құдайдың қалаған адамдарын жинайтын болады да. Ол кез келген анау таныс екен, мынау білікші екен демейді. Мынау Құдайға мынаның құдайшылдығы бар ма? Ата заң неді? Халықтың құдайшылығын қалыптастыру керек. Бұл құдайшылық ұғым дегенді қазір ешкім түсіне қоймайды. Құдайшыл адам жерге түкірмейді де ол түгі. Құдайшыл адам ешқашан оны артық сөз айтпайды. Құдайшыл адам мейлі сен ана өз ағайыныңа отса, оған сен жаңа пышақ ұстанып енді қарасай. Қазір қан бір армян осындай бір жоқ дұрыс қой, ана басқа өзге ұлттың өлтіртеп біз көтеріліп жатырмыз. Ал өзімізді өзіміз қанша адам өлтіріп жатыр? Ақтөбеде өлтіріп жатыр, студентті балаңды өлтіріп кетіп жатыр. Осылардың бәрі неден? Ата заңның жоқтығынан. Осыны неге жоқ болады? Осы ата заң жоқ болғаннан кейін бізде ұят, ар ешқандай жұмыс істемейді. Міне ата заң жоқ бақылайтын мектеп жоқ міне. Енді оны керек емес ата заң деп. Оның бәрі әшейін тұрған бір жаңағы надандық та енді. Ата заң неге? Әр адам қазақ өзінің ұлтын, өзінің тағдырын білетін болса, ол анандай іске бармайды мінекей. Мейлі ол сен қандай жағдай болсын. Яғни қазір ата заңды біздер қабылдасақ, Құдай қаласа, да? Оны деген халық қолдаса, оны қабылдасақ, шеттегі жүрген біздің жаңағы оппозиционерлер қорықпай елге келетін болады. Бұның бәрі мына биліктегі сот оппозицияны соттауға хақы бола ма, болмай ма? Хақы болмаса онда деген ол бәрімізге ортақ заң болады. Бұл жерде мынандай болып тұр да, бұл жерде мына жетесіздерге арналған сөз болып тұр да, мына қысқа нұсқа. Әдейі айтылып тұр. Ал егерде шындығында біз халық өзіміз салт дәстүрімізді сол ар ұятымызды атаватын болсақ, егерде мысалы қазір анау сол бірін бірін қудалап соттап жүргендер, бірін бірін осы дүние үшін таласып жүргендер, егер солар бір бірін кешірмейтін болса, ол өзінің де семьясын құрдымға, өзін де тозаққа тастайтын білер еді да. Міне ата заң не береді бізге? Біз әр Құдайдан қорыққан адам, Құдайдан қорыққан адам сен керек десең анау тұрған ана ағаштың жапырағын босқа жұлуға да ол онда қақыс жоқ міне, оны білетін деген. Сондықтан бұл жерде біз ана терең мына қазіргі дүниеде не болады емес, біздегі қазіргі қалайда біз мына ұрпағымыз сақтауға, тағдырым сақтауға, ұлттығым сақтауға, елдігімді сақтауға біз ана жоғарырақ бір мына қазір анау билік соттап жатыр. Бұлардың бәрі әшинақ. Ертең біз бұны қазір мінекей уақыт өтіп барады, бұны қабылдамайтын болсақ Құдай бізді азапқа салып жатыр. Сол ана жақта жүріп ажал жететін болса деген, сендердің ажал қандай мықты қорғанға тығылсаңдар да ажал аттарыңа жетеді деген. Ажал соңына жетеді деген. Сол
ажалға қазір үкім түсті. Ол қанша адам ол үкіммен кетеді, қаншасы аман қалады, ол Құдайға ғана мәлім. Сондықтан бұл жерде біз енді мына дүниені қойып, анау соттай дегенде емес, біз қалайда, біз онан да жоғалы ар ұят туралы ойланайықшы ағайын. Міне, мен соны айтып, ар ұят болмаған жерде сен анау атазаң менен мына екеуін бітімге келтіреді екенбіз, ана деген оның бәрі майда сөз. Ар ұят бар кезде аналардың бәрі ол әшинақ нәрсе болып қалады, ол тіптен керек болмай қалады. Түсінемін сізді, да, бірақ енді жаңа қысқа оймен айтып отырмын да әдейі. Егер де атазаны қолдасақ, ол бәрімізге ортақ тиімді болады ғой. Қазіргі тығырықта жүрген біздің билік сол арқылы құтқарады ғой, өзін де өзі құтқарады. Қарасай, тығырықта неге жүрміз біздер, аға? Кешес. Тығырықта бірін бірінен қорыққаннан тығырықта жүрміз, да? Бірін бірін неге соттап жатыр? Бірін бірінен қорыққаннан соттап жатыр олар. Егер де атазаны қолдасақ, олар бірін бірінен қорықпайтын болады. Өйткені олар соттамайды бірін бірін. Мәселе осында болып тұр. Мәселе осында болса, онда атазанды қолдауға болады. Мұнда мәселе міне. Мәселе осы, сендер мына білімді қауым, Алла Тағала сендерге ерекше сондай не берді, жеңілдік берді, білімге деген ықыласты берді, ел білеушілерді. Мәселе неде болып тұр? Мәселе осы, сендерге кезек келмей тұр да. Міне, кезек енді келеді. Біз өткені қазір халқымыз күнделікті қаншама адам бізге хабарласады. Мен осындай осылардың бәрі айналып тұрғанда бір ел билік дүние бермей деп ол ешқайсысы айтпайды. Мен осындай қалымды ешқайсысы айтпайды. Бұлардың бәріне мен, балам осындай арақ ішіп кетіп еді. Мен баламнан қазір қорқатын болдым. Ол ішіп алса мен сабайтын болды мені. Мен шешесімін ғой дейді да мен. Бір күні қызым екеуміз тығылып отырамыз дейді. Осыдан дейді, мені қалай құтқарасыңдар дейді. Бұлардан сен сұрап атқан жоқ, сен маған әбіләзіп келмегеннен кейін мынау не болмағаннан кейін сұрап атқан жоқ. Біреу айтып отыр, мен балам пышақтап кетіп өтті дейді. Сонан дейді, ана баланың мен қайғысынан дейді, масқапқа да бардым, бәрін істе деген бәрін, бірақ мен ойымнан кетпейді дейді. Мен істеймін дейді. Ол сұрап атқан жоқ, маған мен пенсиямды көбейт деп атқан жоқ, мен қарным ашып отыр деп атқан жоқ. Енді біреулер сұрап атыр, мен осындай ауыр болдым дейді. Біреу айтып отыр, балам жоғалып кетті дейді. Осының қайғын көріңдер сендер, естіп сонда. Ал енді жүректерің шыдаса, осылардың бәрі не? Осылардың бәрі сен ол нен сұрап жатқан жоқ, бұлардың бәрі нен сұрап жатыр? Біздің атазаңым сұрап жатыр мінекей. Осылардың бәріне атазаң керек болып жатыр. Егер де солар атазаңды білсе, мынандай қайғым. Ал енді ол көбейіп жатыр енді ол. Ол геометриялық прогрессиямен енді келді ол, енді індет енді әрбір ел билеушінің үйіне кіреді мінекей. Әрбір осы сенге журналистердің, осы жазушылардың үйіне кіреді. Құдай мінекей осыны үкім түсіріп қойды ал. Енді көрдің ғой, сендер халықты көрсетті, қиналды, сендер жан ашымадыңдар. Қаншама жыл болды, керінше сендер өздерің халыққа айналып алдыңдар да, біз халықты халық жауып қойдыңдар мінекей. Осыдан кейін енді осы болды ғой, сыналып болды, 9 жыл өтті, бәрінен өттік. Ал енді не істейсіңдер? Енді әрқайсың үйіңе кіреді. Ал енді осы әңгімені сендер айтасыңдар. Онан не болды сонда бұл? Сонда біз сенді күлуіміз керек па? Осы дұрыс болды деп жоқ. Сондықтан бұл жерде ағайын қазір бұл жан айқай қазір әрқайсының мінекей құрбандық шалынбайтын, қан шығармайтын үй болмайды деп жатыр. А бірақ осының бәрін біз несін айтып отырмыз? Бұның бәрін бір жұрт қорқыту, бір жұртты бір өзімізге бір мұқтаж қылу емес. Бұны қайта ештен кәш тезірек осыны амал қылып, біз біреу де болса құтқарып қалайық. Ертең анау отқан бәрі сұралады, анау өзін өзіне қол салып жатқан балдар, осындай мынау пышақталып өліп жатқан балдар, осылардың бәрін себебі анықталады. Бұны қазір жастар ана бәрін ата жол арқылы түгел Құдай көрсетеді, құтқаруға болады, осыны болдырмауға болады. Тіптен күні бұрын аян деген түс көру деген авариялар азаяды, болмайды. Кеше анау Маңғыстау Атыраудың жолында, ненің орнында, Оралдың жолында қаншама адам қырылып қалды. Сол жерде неге отмыз? Соған күні бұрын осыдан біз 3-4 ай бұрын хабарладық қой. Жолдың бойында жол апаттары көбейеді, 4 ай ма 5 ай бұрын. Соған құрбандық шалса тоқтайды деп әруақтар ескертті ғой. Көшенің кейбір осындай не болатын жерлер көп, сондай жол соғысын, адам өлетін жерлер, сол жерге құрбан шығып аман қалса тоқтайды деп отыр ғой. Осы қардың, судың, Сырдарияның күні бұрын айтты ғой, су болады деп. Енді халықты қиналдырғанша соған бір 3-4 сиырды құрбандыққа шалса, соны Алла Тағала өзі тоқтатады ғой оны. Осының бәрі амалы бар ғой, соны неге
неге мен ойлаймын, неге осыны тәжірибе жүзінде өткізбейтін деген. Осыны міне қазір Ақтөбенің қазір анау жаңбыр жауып жатыр, оны қатқақ болып жатыр, осылардың бәрі бір ақ нәрседен болып тұр. Ойшыл қаланың басына дейін 25-24 шақырымға жол салайық деп мен Ақтөбеге ұсынып барған кезде мына әкімнің бірінен бірін сілтеді де айтты, бізде бюджетте ондай ақша қарылмаған дейді. Сол кезде мен айтып кеткен, айналайын, сен халықтың мана қолының кіріменен мұрнының боғыменен қосып отырған жоқсың бұл жерде деп, ертең құдай сенен тартып алады ғой деп. Бірақ сонда да түсіндіре алмай кеттім, артынан су апаты болды. Әлі сол апат болып жатыр. Сонда 24 шақырымға ақша таба алмай отыр, бірақ қанша қала 24 миллиардты жұмсап отыр анаған. Міне бұл неге сөйтіп отырып сол Ақтөбенің тұрғындары өзінің шешесінің жаулығымен күресіп жатыр, ақ жаулығымен. А осыдан енді бұған терроризмді қолдан жасап отырмыз ғой. Бұған дінді білетін адам, сен жаулыққа сондай қарсы заң шығарып отырсаң, ар ұятқа заң шығарып отырсаң, әрбір жынды оған қарсы шығады. Ол көбейе береді, ертең шыға береді. Ертең мінекей тағы хабар келді, енді автоматты қойып пистолет ұстайды деп жатыр. Ал енді көріп ба, қалтасына жұғып ол пистолеттен оңай оған қосып мына біреуін атып кету мүмкін, біреуі не қылып кетуі міне осы ашындырып алды халықты. Енді әсіресе жастарды ашындырып алды. Дінді ізденуге, ар ұят ізденуге жастарға біз анау орамалын тыйым салып, оның отбасына ойран салып біз ашындырып жатырмыз. Әрбір дінді білетін адам, егер де сен жаныңа жаның ашитын болса, жаның не екенін білетін болсаң, қазір мына үлкен жастар көп еді оттардың басында, көбісінде айқай келеңсіздік басталды. Себебі неге? Ол келіп жаулыққа тіреледі, әйелі жұмыс істейді, жаулық тартпайды, үйіне келеді сасық іспен, тамағын ішпейді, енді өздерің жаса. Міне осындай хабар келіп жатыр ғой міне. Біз халықтың адамымыз мінекей, біз хабар келіп жатырмыз осынан. Осыны қалай шығаруды біз қазір мына біздің қазіргі заңымыз қарсы, біздің ел билігіміз қарсы, біздің халықтың өзі осы өзінің мына рухани құндылығына, өзінің адам болуына, өзінің осындай мына біз мына ел болып қалуымызға халық өзіміз қарсымыз мінекей. Әрқайсың өздеріңді қараңдар мінекей, әрқайсы өздеріңіз деңдер. Аға, енді бұл ата заңның бірінші тақырыбы, құрметті көрермен, сондықтан қазір жауаптан гөрі сұрақтар көп. Біздер болашақта әлі талай талдайтын боламыз, әлі талай осы ата заң туралы сөйлейтін боламыз. Өздеріңіз пікірлеріңізді жазсаңыз, өздеріңіз ойларыңызды. Ата заңы ол ортақ, бәрімізге керек деп ойлаймын. Кейбіреулер айтады, билік оны қабылдай ма қабылдамай ма деп, билікке ол қарамайды. Егер де халық оны қолдаса, оны бәрімізге тиімді, билік міндетті түрде оны қабылдайды. Қабылдауға тиіс. Егер де шынымен аман қаламын десеңіздер, енді қазақ ұлты болып жердің егесі болып ұрпақтарын осы жерде тамырын жаям десеңіз болсаңыздар, онда міне ата дәстүрмен ата заңға бәрі келу керек. Оған болмаса осындай бізге қазір қаншама адамдарды мәжбүрлі түрде келтіріп жатыр, мәжбүрлі түрде етегін жауады. Солар жылап жатыр, мен жұмысқа барғанда орамалым шештіреді, мен енді не істеймін деп. Біз айтамыз, біз білмейміз. Қарғысыңды бізге емес, қарғысыңды анау онда сол жақтан ел билікке айт дейміз. Мінекей қазір сонда халыққа осында ел билік өздерін өздері қарғатып жатыр. Ол қарғыс халықтың қарғысы, көбейе береді, көбейеді, көп түкірсе көл болады дейді, бөлгені барып сосын оны жұт болады мінекей.